Сәлеметсізме, қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 94-ші сабақ «Ақиқат және жалған пікірлер». Ақиқат деген ол бізде не? Ақиқат деген ол шын деген сөз, е? Жалған деген, біз білеміз, ол өтірік деген сөзді білдіреді. Яғни, ақиқат ол бізде рас, шын нәрсе, ал жалған деген ол бізде өтірік нәрсе. Мүлдем орындалмайтын нәрсе. Е? Мысалы, қыста қар жауады десек, ол бізде ақиқат пікір болады. Ал жалған пікір ол бізде қыста 40 градус ыстық болады десек, ол бізде жалған пікір болады. Енді жазда қар жауады десек, онда ол бізде жалған пікір. Ал енді ақиқат пікір ол жазда күн ыстық болады десек, ол бізде ақиқат болады. Енді қараймыз. Сурет бойынша ақиқат жалған пікірлер әзірле дейді. Енді бірінші қалай айтсақ болатын жерде. Қызға бір есім беріп, айна кітап оқып отыр десек, ақиқат пікір, е? Айна ойнап отыр десек, жалған пікір. Сол сияқты бір әрбір суретке қарап отырып, өзің бірнеше пікір құрастырып шықсаң болады. Келесі, пікірлерді оқып, ақиқат немесе жалған екендігін анықта дейді. Ақпан айында 30 күн бар. Жоқ, ол бізде жалған. Енді болмаса қасына жы деп қояйық, е? Жалған. Енді 14 пен 25 үш таңбалы сандар. Бізде бұл да жалған. Енді 19 пен 18-дің қосындысы 37-ге тең. Бұл бізде ақиқат толық жазып қойсақ та болады. 106 саны 340 санынан кем. Ақиқат, иә? Рас деген сөз. 9 бен 20-ның көбейтіндісі 160-қа тең. Ол бізде жалған. Кез келген шаршы тік төртбұрыш болып табылады. Иә, кез келген шаршы деген сөз барлық қабырғалар тең тік төртбұрыш қой, яғни мынау бәрі тең болса, мұны барлық қабырғалар тең шығар. Ал енді кез келген шаршы ол тік төртбұрыш, кез келген тік төртбұрыш ол шаршы болмайды. Шаршы болуы мүмкін емес. Сол бізде ал енді демек мына жерде бізде ол ақиқат болады. Енді келесі тапсырмаға қараймыз. Үшінші тапсырмада жалған пікірлерді оқы. Кез келген төртбұрыштың үш төбесі бар дейді. Бұл бізде жалған. Тонна ұзындықтың өлшем бірлігі. Бұл да жалған. 45 пен 10 сандарының қосындысы 54-ке тең. Бұл да бізде жалған. Әрбір пікірді екендігі жалған сөзімен аяқталатын жаңа пікірмен алмастыр. Қандай пікірлер пайда болды? Қандай қорытынды жасай аламыз дейді. Енді мына жалған пікірді кез келген төртбұрыштың үш төбесі бар екендігі жалған. Тонна ұзындықтың өлшем бірлігі екендігі жалған. 45 пен 10 сандарының қосындысы 54-ке тең екендігі жалған десек, ол бізде ақиқат пікірге айналады. Өйткені біз мынанда екені өтірік деп шын айтып тұрмыз. Е, ақиқат пікірді шындыққа, яғни жалған пікірді ақиқатқа айналдырып тұрмыз. Енді егер пікір ақиқат болса, онда кері пікір жалған болады. Ал егер пікір жалған болса, кері пікір ақиқат болады. Яғни мұндай пікірлер бір уақытта жалған немесе бір уақытта ақиқат бола алмайды. Емес, екендігі жалған сөздерінің көмегімен пікірлерді жоққа шығаруға болады дейді. Осыны міндетті түрде жақсылап оқып, жаттап түсініп аламыз. Жоққа шығар ойына. Енді дельфиндер орманда өмір сүретіні жалған. Әтеш ұша алатыны жалған. Сәуле балмұздақты ұнатпайтыны жалған. Иә? 4-2-ге бөлінбейтіндігі жалған. Өйткен 4-2-ге бөлінетін негізе тауықтың 4 аяғы бар екендігі жалған. Театрда адамдар спортпен айналысатыны жалған. Өйткен театрда спортпен айналыспайды, спорт залда. Мысық тышқанды жақсы көрмейтіні жалған. Енді келесі ақиқат пікірлерді тап дейді. Егер жалған болса, жоққа шығар. 12 саны 2 таңбалы және жұп сан. Демек, бұл бізде ақиқат. Е? 2 таңбалы ғой, және жұп. Жұп деген біз білеміз. 2, 4, 6, 8, 0-ге аяқталатын сандардың барлығы бізде жұп сандар болады. 27 саны 9-ға бөлінеді. Және 30-дан үлкен. 27-дан 9-ға бөлінеді. Мына жері ақиқат, бірақ 30-дан үлкен емес. Е? 9-ға бөлінеді және 30-дан үлкен екендігі жалған дейміз. Е? Мына жерді ғана. 30-дан үлкен екендігі жалған дейміз. Енді
36 мен 14 сандарының қосындысы 40-қа тең екендігі жалған. Өйткені олардың қосындысы бізде 50-ге тең болады. Ал енді 80 мен 15-тің айырмасы 80 мен 25-тің айырмасынан кем емес, кем екендігі жалған. Екендігі жалған. Енді келесі 5-сінде әр есепке лайықты сызба мен теңдеуді таңда дейді. Қала мен кенттің арасы 210 километр. Мына жерде 210, мына жерде 210. Бірақ біз сәйкесі студент қаладан кентке бару үшін алдымен 50 километр сағат болатын, жылдамдығы 50 километр сағат болатын автобусқа отырды. Қалған 60 километр жолды мәшинемен жүрді. Ол автобуспен қанша сағат жүрді дейді. Енді қараймыз. Қалған 60 километр жолды мәшинемен жүрді. Яғни ол не болады? Мына біріншісіне сәйкес келеді. Қала мен кенттің арасы 210 километр. Студент қаладан кентке бару үшін 3 сағат жүрді. Яғни 1-2-3 сағат. Қалған жолды немен жүрді? Мәшинемен жүрді. Біз білмейміз. Яғни асына сәйкес келетін сурет мынау, әсіне сәйкес келетін сурет мынау. Өзі қасында тұр екен не бірге. Енді табиғат зерттеушілеріне көбінесе түрлі есептерді шығаруға тура келеді. Оларға көмектес, есептерді шығар, өрнектерді жаз дейді. Инелік қанатын секундына 1600 рет қағады. Яғни ол 1 минутта неше рет? Так, 1 секундта егер ол 1600 рет қағатын болса, 1 минутта неше рет болады? Я, неше рет. Яғни шешуі не болады? 1 минут дегеніміз ол бізде 60 секунд қой, я? 60 көбейтілген 1600. 16-ны 6-ға көбейтсе 96, сонда 96 мың рет қағады екен. Жауабына жазамыз. 1 минутта 96 мың рет қағады деп. Енді соңа 3 сағатта 27 километр ұшып өтті. Оның жылдамдығы қандай? Т тең болады 3 сағатқа. С тең болады 27 километр. Ал В белгісіз. Яғни шешуі В-ның қандай формуласы? С-ті Т-ға бөлеміз. Яғни В тең болады. Қаншаға? 27-ні 3-ке бөлетін болсақ 9. В тең болады 9 километр сағат. Енді жауабы деп жазып қоямыз. Сонаның жылдамдығы 9 километр сағат деп сөзбен толық жазып қоямыз. Енді лашын 60 километр сағат жылдамдықпен ұшады. Ол олжасын аулаған кезде оның жылдамдығы 5 есе артады. Лашының жылдамдығын 5 есе десе, онда көбейтеміз. 60-ты 5-ке көбейтетін болса, қандай болады? 300 километр сағат болады екен. Я, тіпті ол машинадан да жылдам болып кетеді екен. Енді келесінде 8-ші тапсырмада әр пікірдің жалған немесе ақиқат екендігін анықта. Алдымен ақиқат пікірлерді жаз, содан кейін екендігі жалған сөзінің көмегімен жалған пікірлерді ақиқатқа айналдыр дейді. Қаңтар айында 32 күн бар, екендігі жалған. Өткен қаңтар айында 31 күн бар. Е? Қайың жапырақты ағаш. Бұл бізде ақиқат. Ара ол жәндік. Бұл да бізде ақиқат. 99 ең үлкен екі таңбалы сан. Бұл да бізде ақиқат. 100 ол жүз үш таңбалы сан болады да 99 екі таңбалы. Саны ең үлкен. 260 пен 70-тің қосындысы 320-ға тең. Екендігі жалған. Өйткені 330-ға тең болу керек. Яғни біз жалған пікірді ақиқатқа айналдырдық. Мына өтірік, өтірік деп өтірік нәрсені айтып тұрмыз. Яғни біз шын айтып тұрмыз. Кит ол бізде балық. Екендігі жалған. Өйткені кит балық емес, кит ең үлкен сүт қоректі болады. 120 саны 60-тан 2 есе артық. 120-ны 60-қа бөлсек 2. Мынау бізде сонда ақиқат. Бүгін күн жарқырап тұр. Енді ол әр жерін ауа райына байланысты. Дәл бүгін оқып отырсақ, кейбір қалада қар жауып тұруы мүмкін. Егер сенің қалаңда оқушым қар жауып тұрса, бүгін күн жарқырап тұрғаны жалған деп жазасың. Болмаса бүгін қалаңда шынымен де күн жарқырап тұрса, онда ақиқат деп жазып қоясың. Осымен бүгінгі сабағымыз